Қазір Ақтөбе облысына коронавирусқа қарсы қосымша 12 мыңнан астам вакцина дозасы жеткізіліп, өңірдегі емханаларға таратылып жатыр. Дәрігерлер көп ұзамай қала аудандарымен қатар елді мекен тұрғындарына да екпе салуды жоспарлайды. Gülcan Tumanbayeva koronavirusqa qarşı ekpenin ikinci komponentini saldırdı. Moğalcır avdandıq auruxanasında eñbek etetin ol vaksina alıudın tiyimdiligin jaqsı tüsünedi. Indetpen küresti aldıñğı şepteği därigerlermen birge kızmet etip jür. Özüm öz erkimmen alıp turmın. Eşqanday keri äsir özime bolğan joq. Bastı saqtanuudın türi osı vaksinatsiya dep bilem. Barlıq adamdardıñ osı vaksinatsiya alğanın dürüs dep oylaym. Moğalcır ауданы бойынша қазір екі емханада екпе жүргізіліп жатыр. Әзірге медицина және санитарлық эпидемиологиялық бақылау қызметінің 300-ден астам өкілі қамтылған. Келесі аптадан бастап тәртіп сақшылары мен педагогтар және өтініш білдірген қарапайым тұрғындар егіледі. Ол үшін ауданға таяу күндері қосымша 450 вакцина дозасы жеткізіледі. Екінші этапты бастап кеттік. Дәрігерлеріміз барлығы вакциналарды алды. Жағдайлары жақсы, асқыну болған жоқ. Енді ары қарай біз жұмысымызды жалғастырамыз. Адамдар өз еркімен де мына вакцинаны аламыз деп бізге өздерінің көңілдерін білдіруде. Ерік түрде қазіргі таңда бізде 10 адам тұр кезекте. Аудандық аурухана күрделі жөндеуден өтіп 160 миллион теңгеден астам қаражатқа барлық қажетті аппараттар алынған. Енді коронавирустың бар жоғын жергілікті жерде де анықтауға мүмкіндік бар. Сондай-ақ таяу уақытта ковидке шалдыққандарды оңалту орталығы да жұмыс істейді. Бүгінде аудандық аурухананың инфекциялық бөлімшесінде 5 адам ем қабылдап жатыр. Ол жаққа кіруге мүлде болмайды. Індеттің таралуы бойынша егер өлкедегі жағдай аяқ асты ұшыға қалса, онда осы аурухананың 90 адамға дейін қабылдап жатқызуына толық мүмкіндігі бар. Оның ішінде 5 реанимациялық кереует қоры жасақталған арнайы бөлмелер де бар. Қазір ауданның эпидемиологиялық жағдайы мамандардың бақылауында. Дәрігерлер қауіпті вирусқа қарсы екпе жұмысын алдағы уақытта елді мекендерде де жүргізеді. Ол үшін 7 жылжымалы бригада жасақталған. Ал облыс бойынша бүгінде 6300-ден астам адам вакцина алған. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе облысы, Хабар 24.